Assalamu alaikum kırmetli körülmendir, arnamızğa hoş geldinizdir. Qabir qazğan aqsaqal. Oqiqa 20-şı qasırdın basında bolğan eken. Ol tusta kenges hükümetinin kılışından qan tamıp turğan uaqıt. Dindarlarmen küresip, molda bitkende atıp jatkan şaq. Oraza ustap namaz oqmaq tügül, qaytıs bolğan adamda arulap, İslam şariğatına say jerlewdin özü qıyın edi. Sadıq aqsaqaldın aqqıp attı nemere qızı bar edi. Marhum bolğan oğlundan kalğan jalğız tiyaq. Kemper ekeu bar tapqanın Aqquba qızdın aldına tosatın. Aqquba qız atına zatı say sonday sulu bolğan eken. Körgen adam tam sanıp, süysinip, yerinen tistep alatınday sonday körkem eken. Qızdar 18-ge tolğanda köz tiydi ma, söz tiydi ma qatta aurıp tösek tartıp jatıp qalğan. Atası men ajesi qanday em qoldansa da qızdara jazıla qoymaydı. Ақыры қызуы қатты көтеріліп, Аққұба қайта оянбаған. Соңғы тұяғынан айрылған кемпір мен шал еңіреп қайғы жұтып қалады. Садық ақсақал Аққұбасын мұсылманша намазын шығару үшін үкіметтен тығылып, жаназасын үйінде өткізіп, соңғы намазын оқиды. Қысқа уақыт болса да арудың қабірі тез қазыла қойған екен. Сұп-сұлу немере қызын қимастықпен өз қолымен жерлеген ақсақал қайғыдан қыса болып төсек тартып жатып қалыпты. Тіптен жерлеу рәсімінде толық тұра алмай қайта-қайта талықсумен болған еді. Енді қайтсын, марқұм ұлынан қалған жалғыз еді ғой. 12-де бір күлі ашылмаған қызын қалай өлімге қисын. Ақсақал қанша ауырып жатса да, тұрып дәретін алып, отырып намазын оқып, «Уа Алла, қайғыма жеңілдік, мұңыма тірек бер, осының бәріне шыдайтын сабырлы жүрек бер» деп дұға етумен болған. Бірнеше күн ұйқы көрмеген ақсақал намаздан кейін жүрегі сәл тыныштық тапқандай болып, көзі ілініп кеткені сол еді. Түсіне Аққұбасы еніп, «Ата, мен өлмедім ғой, неге жерледің? Ата, оянша, ата» деген дауыс жаңғырып естіліп жатты. Ақсақал ұйқысынан шошып оянды. Қызын жерлегеніне бірнеше күн болса да ақсақал қабір басына баруға жүрексініп үйінен шықпай қояды. Бірақ көзін жұмып ұйқыға кетсе болғаны бағанағы түс қайталанып Аққұба қыз «Ата, мен өлмедім ғой, неге жерледің» деген ащы дауыс келіп оянып кете береді. Қанша Құран оқып намазға жығылса да көрген түсі қайталана берген. Бұл жерде бір нәрсенің дұрыс емес екенін түсінген ақсақал кемпіріне «Мен қабір басына барамын, мүмкін қызым қабір азабын көріп жатқан шығар, басына түнеп Құран бағыштап келейін» деп үйінен шығып кетеді. Түс ауып кеткен уақыт болатын, ақсақал аяңдап басып қабір басына жарты сағат дегенде жетеді. Топырағы әлі кеппеген қызының қабірін басына барып Құран оқиды. Көзінен жас та тоқтаусыз ағып жатты. Қалың тонын киген ақсақал Құранын оқып болып қисайып отырып кеткені сол еді, ата деген әлсіз дауыс шығады. Ақсақал жалт бұрылып артына жан-жағына қарап еді, жақынында еш адамның қарасы көріне қоймайды. Шал сесілген шығар деген оймен қызының қабірінің басына отыра бергені сол еді, тағы да ата деген дауыс естіледі. Мұқият тыңдап еді, дауыс қабір астынан естілетін секілді. Жалма-жан бөрігін шешіп тастап, құлағын қабірдің топырағының үстіне салып тыңдап еді, еш дыбыс жоқ, үнсіз. О тоба, бірнеше күн көрген түстегі дауыс санамда қалып қойған ғой деген оймен сәл тынышталып, ішінен кәлимасын қайталап, жерден топырақ алып, қызының қабіріне салып, топырағын сипап, «Эй қызым-ау, қыршынан кеттің-ау, бақилық бол, Алла жарылқасын» деп дұға етіп бетін сипайды. Сол тұста тағы да ата деген дауыс саңқ етіп естіледі. Бұл жолы дауыстың қабірдің астынан шыққаны анық еді. Ақсақал құлағын қайта салып еді, «Иә, қабірдің астынан ата деген дыбыс болар болмас әлсіздікпен шығып жатты». Байғыс ақсақал тонын лақтырып шеше сала, жүгіре басып зираттың шетінде сүйеніп тұрған күректі ала сала қабірді қаза бастайды. Зираттың маңынан қой бағып жүрген малшы ақсақалдың бұл әрекетін бақылап қалып, «О тоба, Садық ақсақал ақылынан алжасыпты, тез арада молданы шақырып келейін» деп ауылға шаба жөнеледі. Бұл тұста ақсақал қабірді қазып әлек. Қанша жанталасса да аязға қатып қалған топырақты қазу оңайға түспеді. Оның үстіне 70-ден асқан ақсақалда қайдағы күш, әбден қара терге түсті. Осы ауыл жақтан молдамен бірнеше топ салт атты ауыл ақсақалдары зиратқа кіре сала, «Әй, Садық, тоқта, ел жұртқа мазақ болма,
Тоқтат андағы масқараңды деп айқайлап кіріп, ақсақалды құшақтап қолындағы күрегін жұлып алып, сабырға шақырып әлі. Ақсақал молдаға қарап, молдеке, қызым тірі. Қызым тірі дегеннен басқа ештеңе айтылмады, ентігіп сөйлегенге. Ақсақал қайғыңызды түсінемін. Олыңыздан қалған жалғыз тұяқты қимайсыз, бірақ Алланың басқа салғанына көніңіз. Болар іс болды, біздің қолымыздан енді еш нәрсе келмейді деп өзінше сабырға шақырып басып айтып әлек. Ақсақал, тыныш, барлығын тынышталыңдар да қабірді тыңдаңдаршы деп ақырын айтып көріп еді, барлығы ақсақалды жынданды деп есептеп, естігісі келмей абырлап дабырлай берді. Ақыры ақсақал өзін тыңдамайтын түсініп, қойнындағы қанжарын суырып алып, молданың алқымына тақап, барлығың тынышталыңдар, айтпесе бауыздап жіберемін дейді. Барлығы, ойбай ақсақал, сабыр сабыр, айтқаның болсын, тынышталайық деп, барлығы тынышталып, қабірге құлақ салып еді. Сол кезде ар жағынан ата, ата деген қыздың жылаған даусы анық естіліп жатты. Барлығы жағаларын ұстап, өз құлақтарына өздері сенбей үнсіз қалды. Сонда барып ақсақал, енді түсіндіңдер ме? Менің қызым тірі, тез арада қабірді қазу керек дейді. Барлығы үнсіз күрек алып, қабірді қаза бастайды. Қабір бетіндегі топырақты лақтырып болып, лақапты аша сала, ақсақал өзі қабірге түсіп, жыртылған ақ кебінге оранған қызын тысқа алып шығады. Қыздың тыныстап дірілдеп жатқаны анық байқалған еді. Ақ кебінді шешкені сол еді, көзі қорқынышқа толы ақ құба қыз атасына бір қарап, ата деп қатты тыныс алып, қайта талықсып кеткен. Молдасы бар, басқасы бар жанталасса, қызды тонға орап үйіне алып барады. Пеш түбіне жатқызып, қызды орап, денесін құйрық маймен сылап, барлығы оянғанын күтіп отырды. Бір-екі сағаттан ақ құба қыз оянып, өз-өзіне келе бастаған. Бірақ тым мәлсіз еді. Кейін анық болғандай, қыз қатты көтерілген қызудан комаға түсіп қалған. Кейін қабірге жерленген тұста салқын жердің сызы қыздың қызуын тартып алған соң, қыз қараңғы қабірде оянып, ата деп айқайлаумен болыпты. Сонда байғыз қыз салқын қабірде тірідей көміліп, 4 күн жатқан. Алла қалап, аман қалыпты. Кейін ақ құба қыз тұрмысқа шығып, ақсақал шөбере сүйіп, кемпір екеуі тыныштықта ажал құшқан екен. Сіздермен болған ғажап пен сұмдық арнасы, сау саламатта болыңыздар.